Пришахтинск тұрғындары транспорттық цехтің аумағында орналасқан құлағалы тұрған көпірден жазым боламыз ба деп қорқады. Өтпелі жолдың негізгі бөлік өгітіліп, бағандарының да әбден тозығы жеткен. Көпір көліктердің легімен бірге төменде жолда өтіп жатқан пойыздарға құлап кету қаупы жоғары. Жұрттылың датып отырған мәселе билік неліктен бейжай қарап отыр. Тілші тарқатып көрді. Көпір маңында тұратындар қайғылы оқиға орын алады ма деп алаңдаулы. Айтуларынша жұртшылық көпірдің жайлап үгітіліп, қауіпті жағдайда тұрғанын 5 жыл бұрын әкімдікке хабарлаған. Алайда атқарушы биліктен әрекет болмапты. Они находятся, разваливаются, все разваливается. Бетон старый, ремонта не производилось. Көпір Қарағандының екі үлкен аумағын Пришахтинск пен Майқұдықты жалғап тұр. Оның бойымен қатынаған көлік легі толастамайды. Жаяу жүргіншілер де бар. Көпірдің астында пойыздар жүрет. Өткен ғасырдың 60-шы жылдары тұрғызылған көпір содан бері бірде бір рет жөндеу көрмеген. Рано или поздно. Ерте ме кеш пе бұл жағдай соңы апатқа жеткізеді. Адам өліміне себепкер болар қайғылы оқиға туындағалы отыр. Мына бағандардың бірі ылдилап қисайып кетсе, көпір түгелдей құрдымға кетеді. Көпір бойымен сол сәтте жүк көліктері жеңіл автокөліктер болса тіптен қорқынышты. Ауыр салмақты көлік басқасын жаншып өтеді. Көпір астынан пойыздар да жүреді. Онда да адамдар бар ғой. Әкімшілік бізден бөлек басқа Қазақстаннан да халықтан бөлек тұратын сияқты. Көпірге жақын жерде көмір кеніші мен өндеу фабрикасы бар. Одан күніне 60 тонналық жүк көліктері көпір арқылы қатынайды. Көпір салынған кезде мұндай ауыр көліктер болмаған. Яғни ол жол өткелі ауыр салмақ қозғалысына арналмаған. Бұрындары көпірдің екі жағында салмақ жүктемесін шектейтін белгілер болса, қазір ондай белгілер жоқ. Сакимам. Городский. Мен қала әкімі Кожухов Мирам Мұратұлымен сөйлестім. Осы сауалды жолдадым. Маған қасындағы өндеу фабрикасы кәсіпорындарда көмірді ашық өндіру ісі жүріп жатқанын және солар өз өнімдерін тасымалдайтынын айтты. Олар салық төлейді деді, бірақ басқалар да салық төлейді ғой. Көлік әуесқойлары да салық төлеп жүреді. Әкімшілік бұл мәселеден хабардар екенін айтты. Қазірдің өзінде көпір жағдайын зерттеп, пысықтау жұмыстары жүргізіліп, көпірдің тозығы жеткенін және күрделі жөндеу қажет екені нақтыланды. Көпірге қатысты жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеп, тіпті мемлекеттік сараптаманың қорытындысын алыпты. Бірақ көпірді күрделі жөндеуге шамамен 400 миллион теңге қажет. Көпір шынымен авариялық жағдайда. Бюджеттен қаржы бөлініп, ақша берілсе, бірден кірісеміз. Біз биылғы жылы бюджеттік тапсырыс бергелі отыр. Егер бізге ақша бөлінсе, біз конкурстық процедураларды жариялау үстін бастаймыз. Үлгерсек, сол жұмысты биыл бастаймыз. Олай болмаса, бағдарламаны келесі жылы іске қосамыз. Алайда әкімдіктің мәліметінше, Қарағандыда 11 жол өткелі бар, және олардың барлығы бүгінде сын көтермес жағдайда, ал қалған көпірлер бойынша тіптен әзірге жобалық сметалық құжат та жоқ. Бақыт Күлматова, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна.